Ол үшін ортаға аялым шақырам. Келе ғой аялым. Аялым, бүгін фэшн болып отырсың ғой. Қалын қалай? Жақсы, шүкір өзіңе. Дастан қалай, Дастан? Жақсы, Дастан. Жақсы ма? Барлығы керемет пе? Ну, болады. Мәселе болып қалмады ма әйтеуір? Ну, кішкене бар ондай мәселе. Не болып қалды? Қазір Дастан өзі келді. Сенімен сөйлесіп алайықшы алдымен. Мүмкін Дастан түсінбей қалар қазір. Ну, кішкене екеуміздің мінезімізден келіспеушілік болып жатыр. Мінезден? Иә. Қандай мінез екен ол? Қазір өзіңе сен айтып беріңші. Жарайды, болды. Қоймады ғой, Дастан келіңіз. Дастан, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Нормаль. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Жақсы ма бәрі? Иә. Ол қандай мінез? Кішкене жараспай жатқан деген аялым айтып жатыр да өзімізге. Ол қырсық, мен де қырсық. А, екеуің де қырсықсыңдар. Иә, екеуміз. Қандай жағдай болып қалды тағы да? Жағдай болған жоқ, былай. Білмеймін, әйтеуір көрдік қой, алмайтын мен жүріп көрейік дедім ғой. Иә. Көрдік. Жұптық өмір қалай екен? Әде ханым жұптық өмір болғанда алдында сөз айтты, иә өзі. Енді мен де алдында айттым ғой өзіне, намек тастадым. Ну, енді намек тастадым деген сияқты айттым, бірақ та енді өзінің ұсынысын жасады сол кезде. Ұсыныс болған кезде енді мен ол кезде енді прям бір андай болады ғой, идеальный ештеңке нәрсені күткен жоқпын. Өзі де айтты жұп болып көрейік деп. Сол себептен мен өзінің жасаған ұсынысына байланысты мен де өзім жауап бердім деп ойлаймын. Сол кезде мен білмеймін деп айттым ғой негізі. Бірақ та көрейік деген сияқты мен соңында келістім. Бірақ та негізі иә, сол жұп болғаннан кейін кішкене сөйлесіп көрдік, кешеде кездестік. А, алдыңғы күні кездестік. Алдыңғы күні ғана кездестіңдер ма жұп болғалы? Жұп болғаннан кейін иә, бір ақ рет кездестік. Неге? Себеп болғанда енді көбінесе екеуміздің негізі кездесетін болады ғой график. Нетеді, келіспейді. Сәйкес келмей қалады. Сәйкес келмей қалады. Уақыттарға бола. Уақыттарым сәйкес келмейді. Дастанның жұмысы бар. Дастан енді айылдың да жұмысы бар екен. Иә, менде суббота воскресенье тойдың сезоны басталды ғой. Бұл кісі демалған кезде мен всегда тойда боламын да, ал бұл кісі негізі жұмыстан жайырақ шығады сағат 11-12-де. Біз кездесеміз дегенше сағат 2 болады. Енді мен түнде жүремін. Жарайды, кездесу қалай өтті? Жарайды, бір ақ рет кездесіпсіңдер. Кездесу жақсы өтті. Фотолар да бар негізі. Бар ма? Аға. Міне. Әдемі фото. Қайда бардыңдар? Мейрамхана ғой деме. Жай кафеге барып, екеуміз сөйлесіп, тамақтанып қайттық. Аға. Суретке қарасам, ешқандай мәселе жоқ сияқты араларыңда. Өтірік сурет па? Енді өзіңіз айтсаңыз. Жаңа айтып жатыр ғой, мінезіміз кішкене келіспеушілік бар. Сонда сен қырсық болсаң, Дастан қырсық болса, екеуің қырсық деп ұрысып қалдыңдар ма жоқ? Үндемей қоя салдыңдар ма? Ұрысып қалғанда емес, Әде ханым, менде көбісі айтып жатыр ғой негізі халықта. Мен оған келіспеймін. Иә, мен де жұп болып көрейік деп айттым, бірақ та екеуі де болады ғой андай через не хочу жүрген сияқты деп өзіңіз де айттыңыз ғой. Ну енді да че то не получается дедім. Иә, өзі де айтқысы келген екен. Айтқысы келген екен. Аялы, мүмкін сенің тарапыңнан шығар ол тағы да қырсығы. Иә, мен алдында байқап қалдым, мен айтып кетейін. Енді айтарынша айтып отыр ғой. Иә, кездесейік десең асынан көбінесе тойда жүреді, соны ойлап қалдым, қалауымнан емес тойдан жігіт іздеп жүр ма деп. Енді жұмысы ғой енді ол Дастан. Жоқ, тойдан жігіт іздеген емес. Енді қазір енді мен де айттым ғой басында, сізбен өзім келісіп алдым, мен бос уақытымда тойға шығамын деп. Енді қыз баласы болғаннан кейін енді менде ата анама болады ғой, енді көмектескім келеді. Өзім де енді уже 25 жасқа келдім ғой, өзім де ақша тауып өзім жұмысымды өзім істеуім керек. Мен ол жаққа жігіт іздеу үшін емес, ақша табу үшін. Иә, ақша табу үшін тойға шығамын бос уақытымда деп. Бірақ та иә, өзіңізге де басында айтып қойған едім, білмеймін сол жақ кішкене. Соны түсінбей жатсыз ба Дастан? Жоқ, түсінбей жатқан жоқ, просто жай айтып отырмын ғой, прикол жасап. Приколыңыз қызық. Мәселе не ол? Көрдік қой жүріп. Қалай екен сол? Сөйлесіп көрмеген. Че то білмеймін, ойдағыдай болмады. Танысып жүрген жақсы ма екен? Танысып жүргенде кішкене более ашық еді.
жүппоғын енді жауылып қалды. Бірақ арат кездесіңдер, Дастан? Жоқ, бірақ та күнде сөйлесіп жүрміз. Бірақ та. Енді шын неге жауылып қалдың, айылым? Не себеп болып? Ренжі жүрсің ба, Дастан? Жоға дейхан, ренжіген емес. Басында... Негізі әйел баласының көңілгейі болмаса, мұрны тіржейіп отса, көңілі бір жеге толмай, ұнамай, жоқ бәрі жақсы, мен айта алмай отырмын десе, жабылып отыр Дастанда. Жоқ, Адехан алдында жұп болақ деген ұсыныс бар ғой, сол кезде айттым ғой, мен күдікпен қарап қалдым деп ше. Одан кейін негізі мен сіздің өзіңізге де айтқан болатын, үміткерлердің жеке конференциясы бар деп, иә? Мен соны айтқан болатын, сізге өзіңізге де айттым басында, маған үміткер болып келген кезде, сол жаққа конференцияға кірмей ақ қойыңызшы деп. Себебі... Олда тұрған не бар, айылым? Жоқ, Найдайхан, просто не да, үміткерлердің конференциясына кіргеннен кейін, білмеймін, как-то адам уже өзгереді. Үміткер қалай сонда? Білмеймін, Дастан, как будто иә, шабуыл жасауға келген сияқты болып, ну енді солардың өмірін зерттеп, как будто қатысушылар қызықты сияқты болып көрінеді да, алмаған уақыт бөлмейтін сияқты болып көрінеді да, білмеймін, маған вообще қызғаныш шығар. Соңғы кездер, иә, өзіме солай көрініп кетті. Нақты өзіме келген сияқты болып көрінген жоқ. Конференцияға кірмей. Айтқан не, кіргізуі мүмкін, кірмей деп. Енді шақырған жерден қалмайсың ғой. Олда не өзгеріс бар екен, адамды өзгертеді деп жатыр? Білмеймін. Қатысушыларға қарсы. Өзгеріп отқан жоқ па сол? Өзгеріп отқан жоқ. Аяулым. Мәселені ашық берсең, дым түсініп отқан жоқ мына жерде. Айта берсеш. Жоқ, Айдахан, айтатынды айтайын. Ашық әңгіме болсын, иә? Жарайды, реніш қандай екен, оны жардамадан кейін білеміз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Ортада Аяулым және Дастан. Екеуінің мәселесі қандай болып жатқанын мен білмедім, толығырақ. Назерке, өзің басташ? Мен ойымша енді Аяулымның жаңа конференцияға кірмей деген себебі, бізде Айгерім Құнанбайды қызғанып еді ғой, бір үміткеріне, олжасын үміткеріне. Мүмкін сол бір қорқыныш сезім болып тұрған шығар, себебі үміткердің конференциясына қосылған Роза бастаған, е? Сол конференция, балназымда бар, сол жерден бір шекіліктер шығады деп қорқып тұрған шығар. Бірақ меніңше Аяулымның өзіңнің ішінде бір... түсінбейтін бір дүние болу жатқан сияқты, себебі сен ашық түрде көп нәрсе айталмайсың. Біз сені білеміз, араласамыз, бірақ алты айдың ішінде Аяулым сен қандайсың өзі деген бір сұрақ тұрады әрдайым. Соны ашық түрде айтшы, өзің ішінде не болып атыр? Жоқ, кім Назерке бұл жерде қорыққанда емес, мен просто басында айттым конференцияға кірмей ақ қойшы деп. Просто айттым, ол ешқандай қызғаныш, ондай ештеңке емес. Просто мен ладно, үміткерлермен аралассын, бірақ та ну енді ұлдармен араласын, ну енді дос ретінде ғана сөйлессін. Бірақ та чересур болады ғой. Бірігі уже біріккен жерде мен білемін да, Айдайхан. Біріккенде шақырды ғой, мен барған жоқпын. Жоқ, енді болды ғой. Жоқ, бірақ та конференцияның өзінде болғанның өзінде енді қаншама әңгімелер болады ғой. Просто әңгіме кеткен жерде өсек кетеді. Может, мен туралы әңгіме болады деген сияқты, андай екі адамның ара қатынасын суытатын сияқты болып маған көрінеді. Екі адамның Радмин ғана сөпшені жіберіп отырады. Аялым, сен туралы қандай жаман ақпарат беру мүмкін? Жоқ, Айдайханым, я мен айта салайын. Енді Дастан, я әдемісін денеңде бар. Бірақ та Айдайханым айтайын, маған характері келмеді. Өйткені адамда жігітте характер болу керек, денесіне, түріне сәйкес. Мен сол мінезді іздедім. Негізінде. Демек, мінезі ұнаған жоқ. Мінезіміз, я, сол үшін жараспады. Неліктен деп ойлайсың, Дастан? Мінезіңді ұнатпай отыр. Не всем угодишь ғой? Ол не? Әр адам талғам әртүрлі ғой. Маған да кішкене... Былайдан әйер енді танысу аланы ғой. Иә, әрине. Таныстық көрдік, болмады. Ұшқын болды, потом ұшқын да өш болды. Сенде де солай ма, аялым? Екі жақтан басында сияқ? Басында екеміз араласқан кезде, ол шақта келген кезде, я мен басында айттым, ой, симпатия болды деп, сол үшін араласып танысып көрдім. Бірақ та ол шақта жұптық сынысты жасады ғой. Енді содан бастап енді жұп болған кезде, жұп болғанға дейін Айдайханым, білмеймін, жігіт вроде басқаша, білмеймін, сыйластығы басқаша болады. Сразу уже жұп болайық деп мына жақта сынысты, енді ай, он
ондай сұныс вообще жасалады деп те ойлаған жоқ мұғой. Аяғасты өзі де айта салды. Одан кейін білмем, жігіт как-то резко өзгер кеткен сияқты. Жетуін жетіп алып, жеткенен кейін іштеңе жасамай қойды деп отырсың ба? Солай ма? Иә. Қатысушылар, Жанерке не дейсің? Негізі, я кішкентай ғана мелочь нәрсе ғой, болмайтын нәрсе, даже обсуждать етілмейтін нәрсе. Екеуіне қарап отырсам, аяулым жігіттен көреді, жігіт аяулымнан көреді. Жалпы аяулымға айтарым, алдыңғы жолы жұп болайық деп сөз айтқанын өзінде де, оған дейін сенің сезімің болды деп айтып отырсың. Көп жағдайда айтарым, жалпы жұп деген нәрсеге өте жауапкершілікпен қарасын деп айтқым келеді, өткен бір ойыншық нәрсе болып кеткен сияқты. Аяулым алдында да саған сөз айтқан кезде, 2 сағат ойландың осы жерде. Сен жалпы өзіңнің жүрегіңмен тыңдап айттың ба жауапты, жайғанда мына жақта давка болғасын, қатысушылар давай давай деп көміліп жатқаннан кейін, әлде менімен жайына қосып айтасың ба? Жоқ. Бұл жақта жұп болайық деп енді. Мен алдында айттым ғой өзі де, өзім де намек тастадым деп. Сол намек тастағаннан кейін бұл кісі кімдастан өзі ұсыныс жасады. Ұсыныс жасағаннан кейін мен даже білмей қалдым, сол кезде именно сол күні ұсыныс жасады деп те ойлаған жоқпын. Сол себептен мен басында ойланып көрдім, мен де айттым ғой, өзінің жасаған ұсынысына қарай мен ответ бердім дедім. А одан кейін барып уже жігіт ұсыныс жасағаннан кейін мен де неғып оның бетін қайтарам. Сол үшін мен де бақылап таныстырып көрейін деп. Жоқ, сенде симпатия болып тұрса, сен әр уақытта ол жұп дастанның сөз беруіне дайын болу керексің ғой. Сенде сезім болғаннан кейін намек бердің дейсің. Қандай қылып берсе сен дайын болуың керек. Сен айтып отырсың, ол кезде мен дайын болған жоқпын дейді. Қай разы сенде сезім болып жоқ, дайын болған кезде бұл жақта күдікпен қаралған нәрсе ғой. Сендер де ана жақта енді жұпты осы жақтан жасай сасаңдаршы деген сияқты ана жақта у-шу болып жатқаннан кейін дастанда солай айта салды. Мен сол себептен мен де сондай ответ қайтардым болды. Жоқ, соға айтып отырсам, отношенияға қалай жауап бересің, жігітке қалай қарайсың, жүрекпен ба әлде сен мен ба? Болады ғой енді ондай. Сосын дастанға сұрағым, дастанда бір жағынан қосылғым келмейді, жаңа айтып отыр ғой, үміткерлер чатында неше түрлі әңгіме айтылады деп. Бір жағынан ол да әсер етеді деп ойлаймын. Сіз мысалы үміткерлер жағынан неше түрлі ол жерде обсуждение в любом случае болады. Сіз сол сөздерге құлақ асасыз ба жалпы айтылған? Жоқ, онда сообщение көп отырады. Оны ашпаймын да, мен ашам да жоқ қоямын қайтадан. Оқып етпеймін. Ол жаққа жазып та көрмеппін әлі. Түсінікті, Баян. Рахмет, Айда ханым. Дастан, мына жерде сенде бір денең бар деп үрленіп отырсың ғой, демеші. Еркек пен қыздың арасында қырсықтық болған кезде, еркек деген нағыз еркек болу керек, сен сияқты қырсықтықтарды жек көремін өз басым, жеке басым. Сен денең дәу болғанымен ішің мынандай адам отыр да ішіңде. Саған қарағанда мынадай мықтырақ сияқты ма деп ойланып қаламын кейде, бар ғой. Кім аяулым, сен таңдауыңды дұрыс жасадың. Бұл жігіттің тарапынан саған деген құлшыныс, ілтипатын көріп тұрған жоқпын. Сондықтан бұл жігіттің бетін қайтарғаныңа мен қуанарсың деген ойдамын. Көңіліңе ешнәрсені алма. Бұл жігітте өткенде жұптық деп келе жатқан өзіңде бір ынта жоқ қой, мен жұптық өмірден кейін өкім қалдым деген деп тұрсың мына келгеніме, бұл таңсық алаңы деп. Жауапкершілік деген сенің мойнында болғаннан кейін сен ілтипатпен докаса алып кетуің керек. Мына жерде өзің не үшін келгенді мен түсінбей қалдым, сондықтан сол рахмет. Назерке, мен жауап берейінші. Жауап бер, иә, Баянға. Баян айтып отыр, молодец, енді өз мінезін айтып отыр ғой. Өзі қасқыр екен, өзі қасқырым деп айтып отыр да енді. Мәселе былай да, айттым ғой, не енді менде махаббат болған жоқ, ұшқын болды деді. Ұнату, иә, ұшқын болды. Енді ұшқыннан кейін енді ұшқын болмады, болды, бітті ұшқын. Енді не істеймін енді? Енді өзіңді өзің қинамайсың ғой. Қинамайсың, дұрыс айтасың. Енді соны айтуға келдім. Қашан өшті ұшқының? Ау, қашан өшті ұшқын? Ба өшкенде уже білмеймін, бір жетіден асып кеткен шығар. Жоқ, ақырын ақырын келе жатыр да. Просто мен өзім де біліп тұрмын да, оған кеше де сөйлескенбіз, иә, бізде не получается да, болмай жатыр. Иә, болмай жатыр. Енді олай болады ғой. Енді ол... Назерке, ау, не айтамын дедің? Мен айтайын деп отырмын, мына жерде Баян жігітке қатты тиісіп отыр ғой. Менің ойымша нағыз жігіт ол өзінің қатты жаман қып көрсетпейді. Біріншіден сөз салу қалай болды? Сымбат ағай саған қысқа киіну жайлы сөз айтты, сені салыстырды. Сосын мен сұрақ қойдым бұл кісіге. Сіз егер де аяулымды осылай ренжітпегенді қаласаңыз, онда сұрақтардың бәрі тікелей сізге болса, тезірек жұп болыңыз дедің. Және де сен өзің де айттың, Нұрхан мен Айза жүргенде мен өзім солай намек тастадым. Жігітте мен не күнә көріп тұрған мүлдем түсініп тұрған жоқпын. Келіп отыр, айтатын айтып отыр, басқаша болу керек деп есептеген. Негізі Назерке жақсы қыз. Жоқ, жұптық ұсыныс жасағаннан кейін осындай характер керек екен маған. Осындай керек пе саған?
Что, жақсы екен? Жоқ, жұптық ұсыныс әзірге. Спортта бар екен де. Жұптық ұсыныс жасағанда емес, одан кейін басында жұпқа дейін біз сол жұптық ұсыныс жасамай тұрып, біз жүрген кезде Дастан басқаша болған. А уже жұптық ұсыныс қалай басталды, қалай түсті, мен сол кезде қалай сөз қабылдадым, содан кейін Дастан вообще басқа адам деп айтып отырмын. Қалай ол? Бізге түсіндірші, өзгеріс міне до, после деп айтшы ашық түрде. Айтып отырмын басында. Басында вообще, ну енді как араласасың ғой, танысып араласасың, одан уже жұптық өмір басталғанын, ну енді Айдахан қызбен жігіт ретінде жүруіміз керек қой негізінде. А бірақ та уже Дастан жақтан да уже всегда, білмеймін, қол босамайды, либо сондай бірдеңке, білмеймін, уже андай қызбен жігіт ретінде біз жүріп көрген жоқпыз. Саған ұнамайтыны уақытын бөлмеді саған. Иә. Сен бірақ өзің айта кеттің, ол кісі жұмыста 12-11-де шығады. Түсінем мен, бірақ бірде онымен кездесе алмаймын дедің. Суббота воскресенье мен өзім тойдамын дедің. Екі жақтан болып тұр ол дүние мысалы. Екі жақтан болған кезде жоқ, ода, оған дейін бірақ та біз сөйлесіп жүрдік. Сөйлескеннің өзінде Айдахан редко, бірақ та маған айтып отырсың, сен үміткерлермен сөйлеспене деп, бірақ та кешеде ана үміткерлердің группасына бар жігітпен екеуің прямой эфирде отырдыңдар ғой, 1-2 сағат па, қанша сағат? Ол үміткер емес, қатысушы. Қазір үміткерлердің группасына бар ғой. Ол енді үміткерлер деген енді ол дуэтіға қатысушы болды ғой, үміткер емес. Кім бұл? Онда қатысушы ретінде санайды. Білмеймін, ана шашын алып тастаған жігіт болды ғой. Сұлтан бар ғой, Сұлтан ба? Иә. Оның ешқандай қатысы жоқ деп ойлаймын. Ешкім бұл жерде қинамайды негізі. Иә. Айза, айтып кет. Аялымды қазір қатты қолдағым келіп тұр, түсінем, потому что менде де дәл аялымдыкіндей жағдай болды. Жұп болуға дейін жұбым деген жақсы внимание болды, барлығы болды, және де жұп болғаннан кейін мүлдем басқа адам болып кеткен де кездер болды. Және де мен деген өзім уже жақында алған опытым бойынша айтқым келеді, то что Дастанға қарап Дастанның өзінің сезімі ұшқыны жоқ, мүмкін болған шығар бастапқы бірнеше күндерде, бірақ сен нақты қазір уже ешқандай сезімі қалмағанын көрініп тұр. Және де аялымға айтқым келеді, аялым, шынымен де бақытты болуға лайықсың, бірақ деген көрініп тұр ғой, то что ешқандай сезімі жоқ, бар жігіт деген до конца барып бірдеңе қылып жаулауға тырысады, немесе үйіңе де барады, түн болсын таң болсын үйіңе де барып бірдеңе қылып көңіл табуға тырысады, ал мына жақта деген просто уақыттарыңды бұзып, ой, босына құртып не стоит, жібере қойыңдар, тоқтата қойыңдар. Ау, ақерке Дастан, қош келдіңіз. Негізі жаңа айтып жатыр ғой, демалыс күндері айда кім аяулым тойда деп. Негізі демалыс күні той деген кешке басталады. Күндіз уақыт бар. Негізі уақыт табуға болады, егер де сезім болса. Басында негізі мен дұрыс сенбедім сезім бар дегенге, себебі қинап шынымен де жұп қылдырып жіберген сияқты болып қалдық та. Және жаңағы конференция жайлы айта кететінім, иә, шынымен де ол конференцияға мысалы бұл жерге сіздер жар іздеуге келесіздер, дос іздеуге емес ті. Досты ол осы жерде арақатынасы тоқтайды ғой, сол кезде сол конференцияға кіріп дос болуға болады деп ойлаймын. Бірақ дәл ол конференцияда біздің бұрынғы үміткерлеріміз бар, олардың көңілдері бізден қалған, дұрыс па? Біз қайтарғанда мына жерде неше түрлі мысалы аялымға ренжіп кеткен үміткерлер де бар оның ішінде. Сол адамдар кішкене ойын өзгертуі мүмкін. Сен былай жасасаң дұрыс болады, былай жасасаң қайтарып береді, осылай жасасаң қайтармайды деген сияқты. Және де сіз айтып жатырсыз жаңа шақырған жерден қалмаймын деп. Значит, соларға мысалы баруға уақыт бар, ал аялымға келуге уақыт жоқ деген сияқты. Қосты деді. Қосқаны енді оны білмеймін. Өткен жолы жарайды, өткен жолы да мен сізге Инстаграмға белгілеп шығарып қойыпсыз мені, қалаулым шоуды, аяулымды белгілеп. Ол не себеп болды оған сізді? Күшті комментарий екен де, жоқ, сізге ұнаған комментарийда менің үміткерімді бір адам жамандап жазғанда ер болды, ал кімді Дастанды мақтап жазғанда, жоқ, мен айтып аяқтай салайын, сол өзін басқаны өзгені жамандап жазғанда бұл қалауым шоу, сонда көрсін бұлар мен одан күшті екенімді деген сияқты логикамен салғансыз да, ол дұрыс емес. Және мен өзімнің кеше аяулымның ренішіп отқанын көрдім, естідім, айтады сол группаға кіріпті, маған ұнамайды деген сияқты қылып аяулым маған айтты да. И одан кейін мен сразу Ерболдан сұрадым, сен сол группаға кірдің ба, кіргіңіз келе ма деген сияқты сұрадым. Сөйтсем ол айтады да, жоқ, ақерке, маған не керек бар ол нәрсенің, мен сен үшін келдім, аяғына дейін сенімен бірге барамын дейді да. Маған басқа, сенен басқа ешкім керек емес дейді. Вот сол кезде мен түсіндім, мысалы сіз өзіңізді салыстырып қойғансыз әдемі сөйлейтініңізбен менің үміткерімді да, бірақ іс әрекет, ер азаматты іс әрекетіне қарап баға береді қыз бала. Вот сол нәрсеңіз дұрыс болмады да, ер азамат, нағыз ер азамат өзгені өзімен салыстырып, өзгені өзін өзгеден жоғары санамайды. Рахмет, ақерке, жарайды. Аялым, жұп болғанға дейін бір адам табылды дейсіңдер,
жоп болмаған болғаннан кейін жоғалып кетті дедім. Енді ары қарай. Бір аптаға да созылған жоптығын бір қалай жалғасады? Осыған дейін енді жұптық өмір басталған кезін ойын түсініс жасады ғой сол кезде енді. Сол кезден бастап мен күмәндандым дедім ғой енді. Ол енді түбінде енді дұрыс болған екен өйткені. Енді жігіт жақтан да енді тартылыс жоқ, мен жақтан да жоқ. Сол үшін ары қарай арақатынасы жалғаспайды. Өшірен тоқтайды. Өшірен тоқтайды. Түсінікті. Жарайды. Бақыт тілеймін. Дастан, бақытты болыңыз. Сау болыңыздар.